Hayırlı günler ağayın. Kalaysızlar. Makbaldın işkeni on ana dokuzlar çak tap nişi turlar cazı oğlu önce yani net batır. Böyle erli bakit etin. Örlü itin mersiz diye batır. Da şok kılı laulat kısı gelet. Hani o günü kabul ve ustaz 70% deyip aytık abanın artına sekiru. Onun bayarlığı senaryi boyunca nersiye koy. Onu biz nau. Kalk. Kaymana kazak. Сон түсінбей, ойбай анау мынау деп шулақ кетеді, үріп кетеді. Қазір қазақ көбісін түсінді. Қазір тасталған жігіттерге бұрынғыдай көп жүгірмейді. Жүгіретіндер бар әрі, түсінбейтіндер көп қой енді. Орта саналар бар. Қырғыз бен қазақтың ортасында көк бар. Екі қатын ұрысқан сияқты нәрсе ғой, қойып тастаңдар. Ойнамай ақ қойыңдар, сөйтіп шапылдасып, қырқылдататын болсаңдар, көк барда ойнамай ақ қойыңдар. Отырыңдар, аулаға кіріп алып қатындарын ұрысып. Осының барлығы халықтың көңілін аулау ғой, провокаторлар сондай сәттерде. Бұлар бәленбай чиновник бар, не істейді дейсіңдер, ол халықтың басын қатырып, сол аэст салдырады. Аэст бәрі салады, референдум өту деген ол жай ақша істеу өздеріне. Оны 30 миллиард бөледі, бір 600 миллионға өтетін дүниеге 30 миллиард бөледі деген сол ойба референдумға деп. Ол сол ана иелеріне беретін дүние, сендер ойлаңдаршы өзі. Халыққа жанашып, отаққа дейін 35 жылда бірден істемеген адамды енді келіп сенің жаныңда шығатыр ғой дейсің ба? Рас қой бізде. Жеріміз үлкен болса да мал жаятын жер жоқ. Бағана бір оқып қап едім. Жаңа мұнайымыз көп болса да бензин қымбат, газымыз көп болса да газ жоқ деген сияқты. Оның барлығы бодандықтың, құлдықтың кесірі, тәуелсіздігінен айырылып қалған сорлылықтың кесірі, тәуелсізбіз деп Назарбаевтың жалпы деген суретіне, декорациясына мәз болып жүрген мақұлықтың кесірі. Сондықтан да аэсті жақтырып жүрген әкиматта істейтін шиголдар, ана біреу зарплатаға кіріп алған бишәрілер, сендерде келешек, үміт, ой, ұрпақ деген жоқ. Сендер сол өздеріңнің ұрпақтарыңмен төлейсіңдер ертең. Аңырсып аққан болып, рак болып, ана ұрпағың көз алдында өліп жатқан кезде аэс келешектікі анау мынау деп қыртылдатқандарың естеріңе түсіп бармақтарың шайнайсыңдар. Құдай жазасын солай береді. Сондықтан осы бастан қысылыңдар көттеріңге. Ана биліктің жәләбі болып кетті мыңдар. Жап жас жігіттер талайыңды көріп отырмын ана неден фейсбуктан. Не болды ал акиматта бір жерде жұмыс істейді екенсіңдер, сонда не ертең қазақты қыр десе соған қыруға барады. Ай сатқынсыңдар ау, ай сатқынсыңдар ау. Әкелерің мен аналарыңды аясаңдаршы. Соларға тіл тиеді ғой. Бабаларыңды аясаңдаршы. АЭС, ол келешектің несі, ойбай, жасыл экономика, жасылдар партиясы болып жүрген, азаматқан деген сальто жасап тастап, қызыл партиясы красный болып кетті. Неғып партиясын тіркеді деп едік. Белгілі ғой, осының бәрі маймылдықтың сәруесі, екіжүзділік, сатқындықтың бәрі. Бірақ ұрпақтарыңмен төлейсіңдер. Осы сатқындықтарыңның қасіретін ұрпақтарың шегеді. Көзі қарақты, көз ашықтың бір АЭСқа қарсы боламыз, қарсы өліміз. АЭС салғызып, уланып өлгенше, қарсы өліміз.